Ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып саттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қасық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуін өмір алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек өтірік мақтансақ, енсек бекер мал саспақ. Бес дұспанын білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой. Бес асыл іс көрсеңіз, замандық көрсең нәфрәті, суытып көңіл тыйсаңыз, жақсы көрсең ғибратлы, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз, дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл берсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен елсеңіз. Өзің үшін үйленсең, замандықтан жиренсең, асыл алтын зылмасын білеу үшін үйленсең. Білеу білмес сен білсең, білгеніңнің бәрі тұр, сөзіне қарай кісіні ал, кісіге қарап сөз алма. Мұны жазған білген құл Ғұлам Афи Дауани солай депті. Ол сыншыл сөзін оқы және ойла, тез үйленіп тез жойма, жас уақытта көңіл гүл.